Әлеметтік қашықтық коронавируспен күресте күллі әлем елдері қолданып жатқан шараның бірі әлем елдерінің басшылары азаматтарды үйден шықпауға шақырып жатыр ал егер шыға қалса кем дегенде 2 метр арақашықтықты сақтауды ескертеді дәл осы арағашықты сақтау үндеттің таралуына тосқауыл бола дейді қалымдарда. да де солай пікір айтты коронавирус айналдырған екі үш ішінде әлемді әбігерге салды Индетті жұқтырғандар саны 2 миллионға жуықтады америкалық VoX басылымы индеттің неге тез таралғанын былай түсіндіруге тырысады журналистер кәдімгі гриппен коронавирусты график арқылы салыстырады егер тұмаудың белгілері бірден білінсе ал ковид асықпайды бес алты күннен соң ғана аурудың алғашқы симптомдары көрінеді осы аралықта оның қанша адамға жұғуы мүмкін деген сұраққа гуркисак неміс анимациялық студиясы жауап іздейді көрнекті иллюстрациялардың арқасында коронавируспен ауыратын бір науқас оны шамамен төрт адамға дейін жоқтыралатын анық көрінеді нәтижесінде пациенттер саны көрт көбет, орын жетіспет, адамдар қайтыс болады денсаулық сақтау жүйесі бұған дайын болмай шығады коронавирустың әсерін стэнфорд университетінің медицина мектебінің қызметкерлері де көрсетті екі минуттық видеода вирустың әлем бойынша саяхаты суреттеледі және оны тоқтатпаса не болатыны бенеленген. ковидтен құтылатын жол бар ол әлеуметті қашықтықты сақтау деді стэнфорд дәргерлері. Дәргерлердің бұл сөзін 21 жасар аниматор лили Хевішті толы толық қуаттайды коронавируспен күресте әр адам маңызды осыны көрсету үшін аниматор 8000 доминоны пайдаланады доминоның көпке белгілі әсерінің арқасында анық көрсетеді егер бір адам үйе қалса оның орны босап қалады демек үндеттің жұғуы тоқтайды осылайша жүздеген тіпті мыңдаған сақтап қалуға болады Хабаева, хабар 24.